Астана ауданы әкімнің тұрғындармен тұрақты кездесуі жалғасып жатыр. Бүгін Мамырғали Аққағазов Юнисити әуе қалашығы, болашақ Мәскеу және 12-ші шағын ауданы халқының мәселесін тыңдады. Ақтөбеліктер суағар, ойын алаңдары мен көлік тұрағына қатысты сұрақтарына жауап алды. Тұрақты кездесу нәтижесінде көтерілген мәселелер кезең-кезеңмен шешімін тауып келеді. Мамырғали Аққағазов халықпен жүздесу барысында бұған дейінгі сауалдар бойынша атқарылған жұмыстар туралы баяндады. Атап айтсақ, маусым айында мектеп жанындағы жаяу жүргіншілер жолы салынған. Юнисити тұрғын алабындағы 155 үйдің қоқыс алаңына қосымша еуро контейнерлер орнатылды. Ақтөбесі өнерчік групп акционерлік қоғамы ақша суға ақша төлемегенмен үйге қызмет көрсетілмейді дейді. Бұл мәселе бойынша сол мекеме басшыларымен жұмыс жасалды. Ол мекеменің қазір бүгін таңда ол үйлі жаңағы аталған үйде суға қызмет көз, сумен қамтамасыз ету мәселе шешілген толыққанды. Бірақ жаңағы үйдегі қызмет көрсету мәселесі ол жаңағы КСК мен или кондоминиумның мәселесі арқылы шешілетін мәселе, сондықтан да ол кісілердің жаңа мекеменің айтуы бойынша біздің тарапымыздан істеліп жатқан қызметтің бәрі 100% көрсетіліп отыр, ешқандай бізге қоятын претензия жоқ дейді. Себебі біздің биылғы жылдың өзінде де осы бірінші жартыжылдықтың ішінде де 468 евро контейнер сатып алынды. Бізде қазіргі таңда 500-дің ішінде контейнермен қамтамасыз етуге толық мүмкіншілік бар. Қазір мына жаңағы сол контейнер алаңдарына жөндеу жұмыстарын жүргізіп жатыр. Сол жөндеу жұмыстары аяқталғаннан кейін сол жаңа контейнермен қамтамасыз етуге толық мүмкіншілігіміз бар. Әуе қалашық шағын ауданы тұрғындарының көбі авиатор саябағы турасында сөз қозғады. Олар мұнда мерекелік кеш өткен сайын көлігімізді қояр жер таппай қиналамыз дейді. Мереке немесе ауқымды кештер ұйымдастырылғанда адамдар саябаққа көп жиналады. Демалыс орнының жанындағы үйде тұратын адамдарға қиын. Себебі көлік қоятын жер жоқ. Бұл біз үшін үлкен мәселе. Көлік тұрағы болса жақсы болар еді. Аудан әкімі мәселені шешуге уәде етті. Ал дәл осы шағын ауданда тұратын өзге ақтөбеліктер саябақ деген аты болмаса, мұнда балалар ойнайтын ештеңе жоқ, жаңа алаң салынса деген өтінішін жеткізді. Осыған сәйкес аудан басшысы 2023 жылға арналған 51 жобаны жүзеге асыру көзделгенін, оның ішінде балалар мен ойын алаңдарын орнату үшін сметалық құжаттама дайындалып жатқанын айтты. Ал болашақ тұрғын үй алабындағылардың арызы мынандай. Кешегі жаңбырда ең аяғы мусорға жете алмайды халық. Менде суреттерде тұр барлық. Екінші сұрағым, менде тек паспорт көне, мен кіргізе алмай отырмын, себебі бізде земельный акт жоқ. Земельный акт аресте жатыр. Үшінші сұрағым, егер де свет сөніп қалса, ақбұлақтың канализациясынан бүкіл жаңағы жәмән зәр суының барлығы біздің подвалға құйылады. Міне мен ақбұлаққа да звондадым, бармаған жерім жоқ, бірақ ешқандай жауап жоқ. Жыл сайын екі рет көлшік пайда болады. Қар ерге қардың суы ол май айына дейін жатады. Күзгі жаңбырдың суы сонымен қатып келесі көктемде дейді. Ал ешқандай суағар жоқ болғандықтан 19-шы үйдің подвалына кетіп жатыр. Біздер өз қаражатымызбен подвалды алдын бұршартылып көтердік, подъездің алдын. Оған қарамастан биыл тағы суға кетті. Аудан басшысының сөзінше суағар салу үшін де жұмыстар атқарылып жатыр. Қала әкімдігі Болашақ, Селмаш және Әуе қалашық секілді бірнеше шағын аудандарда су тасқынына қарсы іс-шараларды жүргізуге арнайы жоба әзірледі. Құны 9 миллиард теңгені құрайды. Өзіңіз де біліп тұрсыз, осы Әуе қалашық тұрғын үй алаңы салынған кезде сол жердің рельефі бәрі үшін жаңа ғана сыналыңыздағы айтылып кеткен азамат өте дұрыс айтып отыр. Соның бәрі есептелуі қажет деп есептеліп, қазіргі таңда соған проект сметалық, мен жаңа басында айтып кеттім, сметалық құжаттамалар дайындалып жатыр. Амандықтың ол қаражаты, оның суммасы мен ойласам 5 миллиардқа жақын ау деймін. Осыны сіз ішіне авиаградтың ішіне канализация салып, суаға салып шығу үшін. Үлкен қаражат, жұмыстанып жатырмыз. Енді бір жылдың ішінде шешем деп айта алмаймыз, бірақ сіздің көтерген мәселеңіз құлаққа қалып жатқан жоқ. Мәселе бойынша көтеріліп, өзінің кезең-кезеңімен шешіліп жатыр. Қазір проект сметалық документация жасалып жатыр. Сол мәселе шешілгеннен кейін әрі қарай жұмыстанатын болады. Жаз айларының аяқталуына да аз уақыт қалды. Бұл тұста тұрғындарды жылыту маусымына дайындық жұмыстары алаңдатады. Қала басшысы биылғы қыста жылусыз қалдырмаймыз деп отыр. Себебі әуе қалашығындағы ескірген жылу қазандықтарын ауыстыру, қыркүйекке дейін жаңасын толық іске қосу жоспарланған. Назырке Өтеген, Азамат Сауқанов, Ақтөбе телеарнасы.